Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар. Студияда Нұрбек Жәлел және сурдоудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Бүгін отандастарымыз тек президентті сайламайды. Тұрмысы мен тағдырын жақсарту үшін маңызды таңдау жасайды. Елордадағы нөмірі 58-ші сайлау учаскісінде дауыс берген тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Елбасы бұл жолғы саяси доданың маңызы ерек екенін айтып, сәтті өтуін тіледі. Сондай халқымызға тек жақсылыға келсін деген ниетін білдірді. Айта кетейік, 58-ші сайлау учаскісінде 3500 дауыс беруші тіркелген. Мұнда елбасы бұған дейін өткен президент сайлаулары кезінде де келіп, өз таңдауын жасаған болатын. Бүгін барлық Қазақстан халқы президент сайлауына қатынасып жатыр. Бұл әр уақытта, әр елде мұндай сайлау деген тарихи шешім болып табылады. Халық үшін, ел үшін, ел, жұрт мынау учаскаларға келіп, тек қана президентті сайламайды, өзінің тұрмысын, тағдырын, болашаққа деген үмітін көрсететін болады. Мен білем, біздің халқымыздың ойы ел аман, жұрт тыныш болса, еліміз өркендеп осылай өсе берсе, жақсылық болса, әр жанұяда еліміз өркендеген сайын халықтың әл-ауқаты жақсара берсе деген оймен. Биылғы сайлаудың мәнісі өз алдына басқа. Өздеріңіз білесіздер, мен өкілеттігімді тоқтатып, келесі буынға жол бердім. Ол дұрыс. Ол шешімді бүкіл дүние болып қолдап жатыр. Сондықтан бүгінгі сайлау сәтті өтсін десін, құтты болсын елімізге, жақсылығымызға дарысын деп тілек айтамын. Астана қаласындағы нөмірі 58-ші сайлау учаскісінде парламент сенатының төрағасы Дариға Назарбаева да тіркелген. Жоғары палата спикері онда түске дейін дауыс бергендердің бірі болды. Дариға Назарбаева өз таңдауын жасап болған соң Сербиядан келген халықаралық бақылаушы Драгомир Каричпен де пікір алмасты. Парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин кезектен тыс президенттік сайлауда дауыс берді. Халық қалаулысының айтуынша, бүгін барлық қазақстандықтар өз конституциялық міндетін орындауы тиіс. Мен таңдау жасарда үнемі сенімді боламын. Бүгінде үлкен сенімділікпен дауыс бердім, деді мәжіліс төрағасы. Айта кетейік, еліміздің ұлттық кітапханасында орналасқан нөмірі 111-ші сайлау учаскісінде 4661 тұрғын тіркелген. Таң сәріден ел азаматтары таңдауын жасауға белсене бет алған учаскіде барлығы 38 бақылаушы тіркелген. Сайлауға байланысты ішкі істер министрлігінің қызметкерлері күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. 10 мыңнан аса полиция мен ұлттық ұланның сарбазы саяси науқан кезіндегі қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету үшін жұмылдырылған. Брифинг барысында ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Марат Қожаев осылай деді. Айтуынша, елдегі сайлау учаскелерінде саяси процесс бірқалыпты өтіп жатыр. Сайлаушылардан түскен арыз-шағым жоқ, тек таңғы сағат 9 кезінде Арал қаласында құжаты жоқ ішімдікке масайып алған бір азамат дауыс беретін орында шу шығарыпты. Қызылорда облысында Арал қаласында номер 42-ші сайлау учаскесінде таңғы сағат 9-да Искаков деген азамат мас күйімде келіп, сайлау жәшігін аяғымен теуіп сындырып, қазіргі уақытта ол кісіге медициналық мекемеге жеткізіліп, оның әкімшілік жазаға тарту мәселесі қарастырылып жатыр. Жалпы ішкі істер органдары сайлау өткізу күні құқық тәртібі мен қауіпсіздік қамтамасыз ету бойынша қажетті шара қабылдауда. Алматыда белгілі өнер адамдары мен қоғам қайраткерлері де президент сайлауына белсенді қатысып жатыр. Бүгін Қазақтың бұлбұл әншісі Бибігүл Төлегенова өз үйінде дауыс берді. Өнер майталманы аздаған сырқатына байланысты бөлімшеге бара алмайтынын алдын ала ескерткен. Сондықтан сайлау учаскесінің өкілдері халық әртісінің үйіне арнайы келіп бюллетень тапсырды. Әнші жастарға батасын беріп, Қазақстанның жарқын болашағы үшін дауыс бергенін айтты. Құдайыма мың шүкір, елімізде бәрі де бар, біздің еліміз бай мемлекет. Осы жақсылығымыз дами берсін, үлкейе берсін, көгере берсін, көбейе берсін, бақыттарың түстен болсын. Әсіресе біздің жастарға тілейтінім, сендерді қайда жүрсеңдерді жолдарың болсын. Осы білген білімдеріңізді қазір енді осы еліңізге пайда келтіруге тырысыңдар. Ақын әрі қоғам қайраткері Олжас Сүлейменов те өз таңдауын жасады. Ол өзінің отбасымен бірге Алматы қаласында дауыс берді. Жазушы әуелі учаскелік сайлау комиссиясының мүшелері мен сайлаушылардың белсенділігі туралы сұрап білді. Бұл учаскеде 2000 алматылық дауыс беруші тіркелген.
Бұл өте жауапты сәт. Мемлекеттің болашағын айқындайтын күн деп атап өтті Олжас Сүлейменов. Я надеюсь, что... Бұл сайлау лайықты дәрежеде жақсы өтеттігін үміттемін. Дегенмен ауарайы онша болмай тұр. Бірақ бұл сайлаудың нәтижесі елімізге ашық аспан, халқымызға жарқын болашақ және әрдайым жақсы көңілгүй сайлау тиіс. Алматыдағы нөмірі 109-шы сайлау учаскісінде сайлаушылар саны көп. Бұл күн әсіресе кәмілет жасына толып, алғаш рет дауыс беру құқығына ие болған жастар үшін ерекше. Сайлау комиссиясының мүшелері оларға барлық ережелерді бүге-шүгесіне дейін түсіндіруде. Солардың қатарында сайлауға алғаш рет келгендердің бірі Еркемай Мейрам да бар. Бүгінгі мен көңілгейім өте тамаша. Себеп бірінші рет мен бүгін таңдау дауыс беруге келіп тұрмын. Ол әрбір азаматтың міндеті болып саналады дауыс беру. Ұлттық кітапханада орналасқан нөмірі 254-ші сайлау учаскесінде 205 сайлаушы тіркелсе, азаматтық парызын өтеуге келгендердің арасында Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаева да болды. Біз отбасымызбен бірге сайлауға қатысып, Қазақстанның болашағы үшін дауыс бердік, дейді танымал әнші. Мен ойлаймын, осы президенттікке кандидат азаматтардың барлығының негізгі мақсаты мемлекетті, халықты, біздің өмірімізді жақсарту. Сол үшін барлығы өзінің нақтылы бағдарламасын халыққа жайып салып, осындай дүние жасаймын деген есеп берді ғой. Енді халық өз таңдауын жасап, ең жақсы бағдарламаны таңдап, соның нәтижесін күтеді. Енді халық таңдаған азамат бүгін жеңеді деп ойлаймын. ТМД елдері бойынша байқаушылар миссиясының басшысы Сергей Лебедев сайлау барысын оң бағалады. Оның айтуынша, дауыс беру учаскелерінде әзірге өрескел заң бұзушылықтар тіркелмеген. Халықаралық байқаушы сайлаушылардың белсенділігінде айрықша атап өтті. Айта кетейік, ТМД мемлекеттерінен елімізге 432 байқаушы келген. В целом голосование проходит очень организованно. Дауыс беру барысы ұйымшылдықпен өтіп жатыр. Негізі біз Қазақстанға мамырдың 20-сында келгенбіз. Содан бері сайлау учаскелерінің дайындығын бағамдадық. Енді міне сындарлы сәтке де куәміз. Оның барысында халықтың жоғары белсенділігін байқадық. Дәл қазір Жапония мемлекетінде сайлау учаскелері жабылды. Токиодағы тілшіміздің ақпаратына сәйкес, ондағы отандастарымыздың 98% өз таңдауын жасап үлгерген. Яғни дауыс берушілердің белсенділігі жоғары болғандығын айта кетейік. Тәуелсіз байқаушылардың айтуынша, сайлаушылардың және комиссия мүшелерінің тарапынан да ешқандай заң бұзушылық болмаған. Жапониядағы Қазақстанның төтенше және өкілетті елшісі Ерлан Баударбек Қожатаевтың айтуынша, биылғы сайлау жастардың белсенділігімен ерекшеленіп отыр. Отрадно отметить, что Қазақстандағы жастар жылына орай келер ұрпақтың азаматтық таңдауын жасап, белсенділік танытуы қатты қуантып отыр. Дәл қазір екі азаматтық белсенді біздің учаскемізде бақылаушы ретінде жүр. Менің ойымша, осы тарихи сайлаудың қорытындысы қазақстандық қоғамның бірлігіне айтарлықтай әсер етеді. Қазақстанда әрдайым тұрақтылық болып, еліміз өркендей берсін. Осы кезге дейін ел тұрғындарының жартысынан астамы дауыс беріп, өз таңдауын жасап қойды. Сайлау учаскелерінде ешқандай тәртіпсіздік болған жоқ. Сайлаушылардан арыз шағым түспеген. Жалпы, қай өңірдің тұрғындары дауыс беру көрсеткіші бойынша көш бастап тұрғанын баяндау үшін, әріптесім Қорған Төреғожа дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шықпақ. Қорған, қазірге дейін қанша адам дауыс берді? Рахмет, Әнуарбек. Саяси науқан бел ортасынан асты. Осы кезге дейін ел тұрғындарының 65,9% дауыс беріп үлгірген екен. Жаңа ғана брифинг барысында орталық сайлау комиссиясының мүшесі Ләззат Сүлеймен осындай ақпаратмен бөлісті. Жалпы өз таңдауын жасап қойғандардың арасында ақтөбеліктер көш бастап тұр. Аймақтағы жұртшылықтың 79,7% бюллетендерді толтырып, өзінің таңдауын жасап үлгірген. Ал екінші орында Алматы облысы, аталған өңірдегі жұртшылықтың 78,9% дауыс берген. Үшінші орында Ақмола облысы, мұндағы халықтың тура 75,1%
проценты дауыс берген екен. Ал 4-ші орында Жамбыл облысы Әулие Ата өлкесіндегі ағайынның 71,8% өзінің азаматтық құқығын пайдаланған. Сондай-ақ бірнеше облыстардан бөлек елдегі ең ірі үш қаладағы көрсеткіште көңіл көншітіп, белсенділік жаман емес. Нұрсұлтан қаласы бойынша 49,6%, Алматы қаласы бойынша 45,7%, Шымкент қаласы бойынша 55,6%. Дауыс беру белсенді жүріп жатыр деп топшылауға болады. Я мне жалғыз комиссия мүшелері ғана мұны топшылап отырған жоқ. Дәл жаңа бір 10 минуттың көлемі ғана болды аяқталғанына. Елімізге келген ТМД елдерінің байқаушылары жалпы біздегі саяси науқанның өтуі барысын жақсы бағалап отыр. Осы орталық сайлау комиссиясына келген байқаушылар журналистерге арнайы сұхбат берді. Бір емес бақандай үш бірдей байқаушы өзінің пікірімен бөлісті. Үшеуі де жақсы нәтиже болып жатқандығын жалпы сайлау кезінде ешқандай бір өрескөлдіктің заңның бұзылғандығын байқамадық деп отыр. Сондықтан белсенділікті олар да жоғары бағалады. Әнуарбек, енді сағат 7-де жаңалықтар ататын болам. Тілдескенше. Рахмет, Қорған, құрметті көрермен, тікелей байланыста соңғы мәліметтермен әріптесім Қорған Төреқожа болатын, біз әрі қарай жалғастырамыз. Елордада халықаралық байқаушылардың сайлау жұмысына қатысты бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне арналған баспасөз мәслихат өтіп жатыр. Саяси науқанның әділ өтуіне үлес қосып отырған миссия өкілдері сайлаудың қалай өтіп жатқанын айтып пікір білдіруде. Дәл қазір әріптесім Айнұр Қуатқызы бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Айнұр, халықаралық байқаушылардың еліміздегі президент сайлауы туралы қандай пікірде? Не дейді жалпы? Рахмет, Әнуарбек. Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Бұған дейін сіздерге бірнеше рет халықаралық байқаушылардың пікірін жеткізген болатынмын. Қазір тағы айтатын болсам, жалпы осыған дейін келіп бізге пікір білдіріп жатқан халықаралық байқаушылар сайлау науқанында ешқандай заң бұзушылық болған жоқ деп бағалап жатыр. Жалпы шетелдік өкілдер сайлау жұмысына қатысты бұқаралық ақпарат құралдарына өздерінің пікірін жеткізіп, өздерінің бағасын беріп жатыр. Бұған дейін Польша, Сербия, Ресей елдерінен келген халықаралық байқаушылардың пікірін сіздерге жеткізіп, жеткізген болатын. Одан кейін де міне алыс жақын шетелдің өкілдері бізбен пікірін бөлісіп, сайлаудың ашық және әділ өтіп жатқандығын айтып жатыр. Олардың арасында атақты режиссер Егор Кончаловский, медиа саласының саңлағы Арман Давлетьяров та бар. Сайлау процесін бақылаған өкілдер ұйымдастырушылық жағының жоғары екендігінде атады. Олардың айтуынша, Қазақстандағы сайлау Европа елдеріндегідей халықаралық стандарттарға сай деп бағалап отыр. Ал қазір халықаралық Румыния парламентінің депутаты, халықаралық байқаушы Валерий Сергионың пікірін тыңдасақ. Нұрсұлтан қаласындағы 4 бірдей сайлау учаскесін араладық. Біз сайлаудың демократиялық және транспарентті жүйесін көріп отырмыз. Өзінің дауыс беру құқығын демократиялық құқығын пайдалану үшін тұрғындар ауа райының жайсыздығына қарамастан таңертеңнен бері сайлау учаскелеріне ағылды. Тіпті балалармен бірге келіп жүрген жандарды көрдім. Басқа да халықаралық байқаушылармен кеңесе келе сайлаудың сәтті өтіп жатқанын айтқым келеді. Жалпы орталық сайлау комиссиясының мәліметінше Қазақстан президентінің сайлауын байқау үшін шетелден 1000-нан астам бақылаушы келген, оның ішінде 866 байқаушы, 9 халықаралық ұйымнан 147 байқаушы, 41 шет мемлекеттерден келген. Әнуарбек, әзірге мендегі бар ақпарат осы. Тағы да халықаралық байқаушылар келіп бізбен тілдесіп жатыр. Ары қарай толықтыратын боламын. Әзірге сөз кезегі өзіңізде. Ақпарыңызға рахмет, құрметті көрермен, тікелей байланыста әріптесім Айнұр Қуатқызы болатын, біз әрі қарай жалғастырамыз.
Экзит пул зерттеу нәтижесі түн ауа белгілі болады. Аймақтарда қоғамдық пікір институтының жұмысы жалғасуда. Еліміз бойынша 13 мыңнан астам сайлаушылардан сұхбат алу жоспарланған. Сайлау учаскелері алдында жүрген институт өкілдері әрбір 5-ші дауыс берушімен сұхбаттасады. Әлеуметтік зерттеу нәтижесін арнамыздағы жаңалықтардың алдағы шығарылымында жариялайтын боламыз. Ақтөбе облысы бойынша 350 адам респондент бізде болады. Біздің интервьюлер таңғы сағат 7-ден кешкі сағат 7-ге дейін жұмыс істеп жатыр. Шығыватқан әр 5-ші адамнан сұхбат алып жатыр. Қорытындысы бүгін түнгі сағат 12-ден кейін институт басшыларымен жария етіледі. Шығыс Қазақстан облысында дауыс беру барысы қарқынды жалғасып жатыр. Ел өміріндегі тарихи маңызы зор шешімді қабылдауға атсалысу басты міндетіміз дейді өлке жұрты. Сондықтан сайлау учаскелеріне жаста кәрде келіп, өз таңдауларын жасауда. Облыс орталығы Өскеменде орналасқан 120 сайлау учаскесіне дауыс берушілер толассыз келіп жатыр. Аймақтағы танымал тұлғалар да саяси науқанды үлкен белсенділікпен атқарды. Мәселен, олардың қатарында олимпиада чемпионы Ольга Рыпакова да бар. Спортшы сайлауға қатысып, дауыс беру саяси науқаннан шет қалмай белсенділік таныту әркімнің борышы деп санайды. Сегодня действительно праздничное настроение, сегодня большой особенный день. Бүгін мерекелік көңіл күйдемін, өйткені ел ертең үшін маңызды қадам жасалып жатыр. Сайлау балаларымыздың болашағымен тығыз байланысты. Сондықтан отанын сүйетін әр азамат қандай ауырайында болмасын, учаскеге барып дауыс берулері міндет деп ойлаймын. Алматы облысындағы сайлауға 630 байқаушы және саясаткерлердің 300-ден аса сенімді өкілі қатысып жатыр. Олар саяси науқанның заңға сай өтуін қадағалайды. Өңірдегі 1040 сайлау учаскесіне 1 миллион 400 мыңнан астам адам дауыс беруі тиіс. Жалпы соның басым бөлігі таңертеңнен барып өз таңдауын жасаған, ал түс ауа сайлаушылар саны саябырлай түсіпті. Дегенмен, тұрғындардың белсенділігі бәсеңдеген жоқ. Үздіксіз келіп, мемлекеттік деңгейдегі маңызды шараға өз үлестерін қосып жатыр. Таңнан жұмыс атқарылып жатыр. Науқастар өздері келіп, сайлауларын, кімге сайлап атқандарын белгілеп, өздері жасап, бәрі дұрыс өтіп жатыр. Бәрі де жақсы, Қазақстанның заңы бойынша өтіп жатыр. Ешқандай нарушение болмады. Сайлаушылар бір-сыдырғы белсенді келіп жатыр. Былай сайлау тәртібі бұзылған жоқ деп есептеймін әзірше. Ұсақ түйектерді сайлау комиссиясының төрағасымен ақылдасып шештік. Әзірше жақсы. Алматыда 1 миллион 100 мыңнан аса адам сайлау күнінің соңына дейін дауыс беру тиіс. Сайлаушылар үшін 554 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Еліміздің еңбек сіңірген қайраткері Нұрлан Оразалин таңертеңнен нөмірі 301 сайлау учаскесіне келіп дауыс берді. Жазушы көпшілік халықтың таңдауымен сайланатын президент еліміздің қалыптасқан даму үрдісін одан әрі жалғастырып, тәуелсіздігіміздің тұғырын бекемдей білетін азамат болуы керек дейді. Елді жолдан жаңылдырмайтын, қалыптасқан мектептерімізді сақтайтын, әлемдік деңгейдегі сол елге қажетті деген үлкен әлеуметтік, саяси, рухани, экономикалық сипаттардың бәрін толық сақтай отырып, елдің тәуелсіздігін шын мәнінде сақтап қалатын бізге осындай саясат керек. Ел болашағына қатысты ең маңызды шараға қатысып, өз таңдауын жасауда батыс қазақстандықтарда белсенділік танытып жатыр. Сайлаушылардың басым бөлігі түске дейін дауыс беріп үлгерген. Дегенмен сайлау учаскелерінде әлі де адам қарасы азая қоймаған сияқты. Мәселен, Островский атындағы орыс драма театрының ғимаратындағы нөмірі 447-ші сайлау учаскесіне біздің түсіру тобымыз барды. Қазір осы өңірдегі меншікті тілшіміз Талғат Серікқалиұлы тікелей байланысқа шыққалы тұр. Талғат, өңірде сайлау барысы қалай өтіп жатыр? Қайырлы күн, Әнуарбек. Қайырлы күн, қазақ елі. Сайлауға қатысу елінің ертеңіне алаңдайтын әрбір азаматтың парызы десек, өңір тұрғындары осынау саяси науқанға белсенді қатысып жатыр. Батыс Қазақстан облысында дәл қазіргі күні 519 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Бүгін таңертеңнен осы сайлау учаскелеріне ағылған аймақ тұрғындары еш кедергісіз келіп, өздерінің азаматтық жаңағы құқығын пайдаланып дауыстарын беріп жатыр.
Айта кету керек, облыс бойынша 461 мыңнан астам адам сайлаушы ретінде тізімге тіркелген. Олардың арасында бүгінгідей демалыс күнді пайдаланып, облыс орталығы Оралға ауылдан келген тұрғындарда дауыс беруді ұмытпай осы сайлау учаскелерінен табылып дауыс беріп жатыр. Бұл әрине осы біз тұрған сайлау учаскесіндегі дауыс берушілердің бір ерекшелігі екенін атап өткім келеді. Жаңғаладам, осында бір шаруаларымды келгем, сосын аннан атқырып кеттіліне талуан мен келіп, осында өз дауысымды елдің тағдыры, бұл енді сайлау деген елдің тағдыры шешілетін, халықтың жағдайы жақсы болу үшін адам дейтіндер, елдің саяси ахуалға адам көз қарасы білдіру керек қойын. Сосын өзім осы сол мақсатпен осында келгесін, өз дауысымды берейін деп келдім елдің тағдыры үшін. Сайлау учаскелеріне инвалидтаксилар қазір бүгін жұмыс істеп отыр. Инвалидтерге мүмкіндікті салған қазіргі кезде барам деген инвалидтерге бәріне керек жағдайлардың бәрі жасалған. На дачный участоктерден қазіргі кезде қалада тегін автобустар, маршруттар ашылды. Олар дейтін сайлаушыларға келіп дауыс беруіне мүмкіндік жасап отыр. Жалпы аймақта сайлаушылардың белсенділігі өте жоғары екенін айта кеткім келеді. Тек Орал қаласының өзінде 125 сайлау учаскесі қалыпты жұмыс істеп тұр. Осы сайлаудың барысын жіті назарда ұстап отырған байқаушылардың айтуынша, өңірде қандай да бір ерекше тосын жағдай тіркелген жоқ, барлығы заң талаптарына сай жүріп жатыр. Мендегі ақпарат әзірге осы. Әнуарбек, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, құрметті көрермен. Орал қаласынан әріптесім Талғат Серікқалиұлы тікелей байланыста ақпаратпен бөліскен еді. Біз ары қарай жалғастырамыз. Ал Петропавлда Кан кинофестивалінің үздік актрисасы Самал Еслямова дауыс берді. Айка фильмінің басты кейіпкері түсірілімдерден қолы босап туған жеріне демалуға келген. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері елмен бірге сайлау учаскесіне барып өз таңдауын жасады. Бүгінгі жексенбі қазақстандықтар үшін жайғана демалыс күн емес. Ел болашағына бей жай қарамаған азаматтар таңертеңнен бастап сайлау учаскелеріне қарай ағылды. Кан кинофестивалінің үздік актрисасы Самал Еслямова еліміздің саяси өміріне де белсене араласады. Әдетте Қазақстанның Мәскеудегі елшілігінде дауыс беретін ол, осы жолы азаматтық борышын туған жерінде орындады. Қай мемлекетте болсам да дауысымды берем. Әрқашан, себебі ол енді азаматтық менің позициям. Енді әрине, елдің аты ел, қай жақсықта жүрсеңді елдің орны бөлек. 595-ші сайлау учаскісіне 1416 адам тіркелген, оның 56-сы алғаш рет дауыс береді. Ал мүмкіндігі шектеулі жандар өз таңдауын үйде жасайды. Олар үшін жылжымалы жәшіктер ұйымдастырылған. Жалпы сайлаушылардың қарқыны жақсы. Енді әлі көбіне ең алғашқа сайлаушыларда және қазір келіп отқан сайлаушылардың дені ол егде татқан адамдар мен біздің осы ағаларымыз үлкен жастағы. Бізде 12 байқаушы бар, оның 4-і шетелдік байқаушылар. Жалпы солтүстік Қазақстан облысында 663 сайлау учаскесі ашылды. Саяси науқанда 50 шақты халықаралық байқаушы қадағалайды. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Сонымен сайлау учаскелеріндегі белсенділік жөнінде тарқатсақ, дәл осы сағатқа келіп түскен мәлімет бойынша Ақтөбе өңірі әліде алда келеді дедік. Бұнда сайлаушылардың 79,7% дауыс беріп үлгерген. Соға сайлау учаскелеріне Алматы облысының тұрғындары көп барған. Олардың 78,9% өз азаматтық борыштарын орындаған. Жамбыл, Түркістан, Павлодар және Шығыс Қазақстан облыстарының тұрғындары да белсенді. Өзге өңірлердегі көрсеткіштерді картадан көріп отырсыздар. Айта кетейік, орталық сайлау комиссиясы ұсынған ақпарға сәйкес дауыс беру рәсімі 9920 сайлау учаскесінде жүріп жатыр. Сондай-ақ шет елдерде 48 сайлау учаскелері жұмыс істеп тұр. Қазақстанның шет елдегі ең ірі сайлау учаскесі Түркия Республикасында орналасқан. Туысқан елдегі азаматтарымыздың саяси науқанға қатысу белсенділігі жоғары деңгейде. Толығырақ меншікті тілшіміз Меруерт Қанағаттар қатысын. Меруерт, сөз кезегі өзіңізде. Мен дауысымда А деп берушім едім.
Януарбек Түркияда сағат түскі 14:00-ден асты. Қазірге дейін Анкара, Стамбул және Анталия қалаларында сайлау учаскелерінде сайлаушылардың 30% өз таңдауын жасады. Негізінен Түркия Республикасы сайлаушылардың қарасы қалың. Мұнда 2000-нан астам Қазақстан азаматы тіркелген. Олардың басым бөлігі ел астанасы Анкара қаласында. Қалғаны Стамбул мен Анталия қалаларында орналасқан. Бұдан өзге Конья, Кайсери, Кастамоны, Карабук, Эскишехир, Самсун, Травзон, Гиресун, Кутахия, Ниде және басқа да қалалардағы азаматтарымыз жоғарда айтылғандай Анкара, Стамбул және Анталия қалаларында азаматтық борыштарын жүзеге асырады. Сайлау учаскелерінде келген азаматтарымыздың көңіл-күйі жоғары деңгейде. Еліміз үшін маңызды оқиғаның демократиялық мерекеге айналғандығына куә болып отырмыз. Айта кеткен жөн, Түркия Республикасында елімізге 16 бақылаушы мен бір бақ өкілі аттанып, сайлау үдерісін бақылауда. Сондай-ақ, Түрк радио теледидар мекемесінің Нұрсұлтан өкілеттілігі мен Анадолы агенттігінің тілшілері үздіксіз сайлау туралы ақпарат таратып отыр. Қазір қасымда Нұрсұлтан қаласынан сапарлай келген Дамижан әже бар. Қош келдіңіз, Дамижан әже. Сіздер ба, қош келдік. Мұнда кімге келдіңіз, қашан келдіңіз? Анкара қаласына келген себебім, балаларым, немерелерім осында. Сондықтан мына жазғы демалыста солармен бірге демалуға келдім. Шетелде алғаш рет дауыс беріп отырсыз ба? Шетелде бірінші рет дауыс беріп отырмын. Сізше сайлаудың маңыздылығы неде? Осында демалысқа келіпсіз, үйіңізде немерелеріңіздің қасында отырмай, шетелдегі сайлау учаскесінде дауыс беру үшін келдіңіз. Сіз үшін сайлау дегеніміз не? Өте маңызды сайлау. Мүмкіндігі қолданып отырып, балаларыма, еліме, жұртыма, ұрпақтарым бәріне тиштік, береке, бірлік, әділдік тілеймін. Жақсылық болсын. Рахмет. Демалысыңыз жақсы өтсін. Сөз кезегі сізде, Әнуарбек. Менен соңғы ақпарат осы. Рахмет ақпарыңызға. Құрметті көрермен, Түркиядан тікелей байланысты әріптесіміз болған еді. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Біздің тілшілер таң атқалы елордадағы сайлау учаскелерін аралап жүр. Әріптесім Жасын Біркенов саяси процеске өз көзімен куә болу үшін бірнеше дауыс беру орындарында болды. Қазір ол бізбен тағы да байланысқа шыққалы тұр. Жасын, бұл жолы қай учаске деген? Расыменде, қазір менің артындағы көріністі бір қарасаңыздар, мен бір ну орманның ішінде жүргендемін, бірақ қарағанда бұл ну орман болып көрінгенімен, бұл елордамыздың сол жағалауы. Біз дәл қазір Қазақстан Республикасының ұлттық кітапханасындамыз. Бұл жерде нөмірі 111-ші сайлау учаскесі орналасқан. Міне осындай жасанды газон төселген. Бұл мұның барлығы да осы жерге келіп жатқан сайлаушыларға арнайы жасалған екен. Одан бөлек мына жерде мына жақта міне кітапша көрмесі ұйымдастырылған екен. Мына жерде сусындар саудаланады және де міне өзіңіз қарасаңыздар шағын концерт ұйымдастырылыпты. Бір тыңдап көрелік. Көкшенің кереметі Бурабай туралы ән айтып тұрған апамыз қазіргі көрініспен бір сай келеді екен. Бұл жердегі аға, бұл неғылған концерт болып отыр бұл жерде? Бұл жерде президент сайлау науқанына байланысты болып отыр бұл концерт. Шаңырақ деген ансамбль. Бұл қандай ансамбль ма атау? Бұл ансамбльдің аты Шаңырақ деген. Баста біз бұдан 10 жыл бұрын анау 5-ші ем қанатын әжелерге бастағанбыз. Әжелерді бастарын құрастырып, содан 10-15 әже болды. Соның ең барып, онда бір 5-6 жыл болып, сосын тағы қайтадан жаңадан домбыра ансамбілін құрдық қой. Осы кісілермен қазір қарамағымызда осы 10-11 адам бар еді. Әжелердің қатары көбейтпеңізші. Сонда бұл жерге сіздер сайлаушылардың көңілін көтерейік деп осына бір саяси науқан барысында өздеріңіз шаң концерт ұйымдастырып тұрсыздар ғой? Иә, өзіміз сол шаң концерт ұйымдастырып тұрмыз. Ал өзіңіз дауыс беріп үлгердіңіз бе осы жерде жүрген? Дауыс бердік қой.
Мне қазір осы жерде саяси процесс жүріп жатыр. Адамдардың саны дәл қазір аз болғанымен де, біз эфирге шықпас бұрын аңғарғанымыз, оған дейін де қаншама адамдар келіп, дауысын беріп кетті. Әлде де уақыт бар, кешкі сағат 8-ге дейін. Сондықтан әлде дауыс берушілердің белсенділігі осы жерде жоғары болады деген үміттеміз. Менде әзірге бар ақпарат осы. Алдағы сағаттарда міндетті түрде басқа сайлау учаскелерінен тікелей эфирге шығып, осы жердегі жағдайды баяндаймыз. Я рахмет, құрметті көрермен, тікелей байланысты әріптесім Жасын Біркенов болған еді. Біз ары қарай жалғастырамыз. Қостанай облысында 585431 сайлаушы тіркелген. Осы сағаттарға дейін солардың 80% өз таңдауларын жасап үлгеріпті. Қазір бізбен облыс орталығындағы сайлау учаскелерінің бірінен тілшіміз Данияр Султанұлы тікелей байланысқа шыққалы тұр. Данияр, Қостанайда сайлау қалай өтіп жатыр? Халықтың көңіл күйі қалай? Рахмет, Анурбек. Қазір мен Қостанайдағы физико-математикалық лицей ғимаратында тұрмын. Бұл аумақта халық көп шоғырлағандықтан осы лицей ішінде бір емес екі сайлау учаскесі орналасқан. Менің байқағаным халықтың көңіл-күйі көтеріңкі, туған туыстармен, отбасымен топ-топ болып келіп жатқандарда жеткілікті. Алғаш дауыс берушіге, жас сайлаушыға, қарт сайлаушыға арнайы сыйлықтар да әзірленген екен. Жалпы айта кетерлік, осы сайлау учаскесіндегі дауыс беру халықтың басым бөлігі түске дейін дауыс беріп кетті. Осы уақытқа дейін қанша адам дауыс берді және осы сайлау учаскесінде қанша адам тіркелген осы сұрақты білмек мақсатында мен сайлау комиссиясының хатшысы Айгүл Әбдіхалықованы сөзге тартқалы отырмын. Айгүл Жүрсінқызы, осы уақытқа дейін қанша адам дауыс беріп үлгерді және 100%-ға жеткіземіз деген ойларыңыз бар ма осы уақытқа дейін? 858-ші қалалық сайлау учаскесінде 2482 сайлаушылар тіркелген. Осы күнге дейін осы сайлаушылардың 60% дауыс берді. Алдымызда әлде 2-3 сағаттық жұмыс тұр, сол 2-3 сағатта қалған сайлаушылар келеді деп ойлаймыз. Рахмет. Жалпы айта кетерлік, осы сайлау учаскесінде отырған байқаушылардың да қарасы көп. Жалпы Қостанай облысына Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымынан, саяси партия өкілдерінен, ТМД елдерінен, қоғамдық ұйым өкілдерінен барлығы 2500-нан астам байқаушы тіркеліпті. Олар облыстағы барлық учаскелердегі сайлау барысын қадағалап отырады. Және тағы бір айта кететін бір мәлімет, биыл кәмелеттік жасқа толған 37000 қостанайлық сайлау барысына тұңғыш рет қатысу құқығына ие болды. Мендегі бар ақпарат осы. Әнуарбек, сөз кезегі өзіңізде. Я рахмет, құрметті көрермен, Қостанай қаласынан әріптесім Қуаныш Султанұлы тікелей байланысқа шыққан еді. Біз ары қарай жалғастырамыз. Хабарымыз дәл қазір сұхбат бағдарламасымен жалғасады. Жамбыл, кеш жарық, тізгін өзіңізде. Я Нұрбек, қайырлы кеш дейміз. Студия қонағымен таныстырып өтейін. Саясаттанушы Дәурен Пірімбетов бізге қонаққа келіп отыр. Ендеше жалғастырайық. Дәурен, сонымен қош келдіңіз дейміз. Енді сайлаудың нағыз қызған шағы. Уақыт бөлгеніңізге рахмет. Бірінші мұнадан бастасақ, жалпы биылғы науқанның бір ерекшелігі бұл алдымен кандидаттың көптігі, яғни 7 үміткер тіркелді. Оның ішінде әйел адам бар, Дания Еспаева. Ол да бір тарихта қалатын оқиға болды. Сонымен осылай үміткерлердің санының артуы бұл саяси бізде бәсекелестіктің, саяси бақталастықтың артқанын білдіре ме? Қалай ойлайсыз? Әрине, қазіргі кезде Қазақстандағы болатқан саяси ахуалдар және ақпараттық заманымыз ғой, сол байланысты. Қазіргі азаматтарымыздың
саяси мәдениеті, құқтық мәдениеті өте жоғарлаған, жаңа буындар өсіп келе жатыр, жаңа саясаткерлер, жаңа адамдар, азаматтар өзін көрсетіп жатыр, жан жағынан, жақсы жағынан көрсетіп жатыр. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл бәсекелестіктің артуы, және де бұл біздің саяси элитамызға жаңа адамдардың қосылуын бір жақсы көрінісі деп айтуға болады. Енді жалпы сайлаушылардың мәдениетіне тоқталатын болсақ, мысалы, әлеуметтік желіде де енді үміткерлер қаншалықты белсенді болса, жалпы сайлаушылар, дауыс берушілер де әрбір үміткердің осы сайлауалды бағдарламасын талқылады, өз ойын айтты, сайлаушылар да белсенді болды. Осы жақтан, мысалы, әлеуметтік желіге бір шолу жасап көрдіңіз бе жалпы сайлауға дейін? Әрине, бұл сайлаудың да бір өз ерекшелігі де осында, алдыңғы өткен сайлауға қарағанда, бәсекелестік тек қана үміткерлердің арасында емес, сайлауға қатысатын, сол сайлаушыларды қолдайтын, үміткерлерді қолдайтын сайлаушылардың арасында да өте қатты қарқынмен жүрді. Өйткені бұл әлеуметтік желіде ешкімге тұсау қойылмайды, сондықтан да мен ойлаймын, қазір кезде мен өзім қарап отырмын, сайлаушылардың өзі де өзінің пікірін, үміткерлердің бағдарламасына деген пікірлерін өте нақты және жауапкершілікпен айқын айталатын сайлаушыларда бар іштерінде. Сондықтан да мен ойлаймын, сайлаушыларда қазір кезде өзінің таңдауын бір кездейсоқ, бір ұнайдау, мынау басқа нәрсе ғой, біз жақтан ғой деген сияқты нәрсемен емес, саяси бағытына, бағдарына, өзінің жоспарлап атқан бағдарламаларына барлығын жақсы талқылап, қадағалап, сол бойынша дауыс беріп жатыр сайлаушылардың өздерінде. Бұл да үлкен бір, айтып отырмын ғой, саяси мәдениеттің, Қазақстан халқы азаматтарының саяси мәдениеттің, құқықтық мәдениетінің өсуінің бір көрінісі деп айтуға болады. Енді өз ойыңызды айта кетсеңіз, осы зерттеулер негізінде жалпы сайлаушылардың осы қатысу деңгейі қандай болады деп ойлайсыз өзіңіз? Белсенділігі осы сайлау бойынша? Бұл сайлауда менің ойымша белсенділік өте жоғары болады. Сайлаушылардың қазіргі өзінде 80%-дан аса сайлаушы, 80%-ға жуық сайлаушылардың, яғни 11,5 миллиондай халықтың сайлауға, 18 жасқа толған Қазақстан Республикасының сайлауға құқығы бар азаматтардың 80%-ға жуығы сайлауға қатысып үлгерді деген ақпараттар шығып жатыр. Яғни орталық сайлау комиссиясының деректеріне қараңыз. Бұл сайлаушылардың қазірдің өзінде белсенді болғандығы, әрине басында жаңағы Головкиннің жекпе-жегіне байланысты азаңда сайлаушылардың кішкене сая бір жай келу байқалды. Бұны да жаңағы сарапшылар жақсылап айтты. Одан кейін жекпе-жектен кейін түске қарай сайлаушылардың келу белсенділігі өте қарқынмен дамыды деп осындай айтып жатыр. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл сайлау өте қызықты сайлау, және осы сайлаудағы азаматтар өзінің белсенділігімен де осы сайлаудың қызықтығын арттырады деп ойлаймын. Бұл енді қазақстандықтар үшін маңызды күннің бірі болып тұр ғой. Бүгінгі күн Головкиннің жеңісімен басталды ғой бәріміз үшін. Сол жеңіспен де енді сізді шын жүректен құттықтап қояйын. Енді осы мерзімінен бұрын президенттік сайлау өткізуге не себеп болды өзіңіздің ойыңызды айтсаңыз? Енді кез келген билік өзін легитимдендіруге тырысады. Оны тездеткені, легитимдендіруді тездетуі, ол биліктің келешектегі реформаларды, саяси, экономикалық, әлеуметтік реформаларды жеделдетуге және оларды айқын басқаруға күш бағдар береді. Кез келген басшы да, егер уақытша келіп отырса, өндіру күші азаяды кез келген компания. Бұл факт. Сол сияқты кез келген елді басқаратын билік өзі келгендіктен оны легитимдендіру керек, мойындатқызу керек, яғни өзінің билікке заңды келгендігін мойындату керек. Сонда ғана халық оның бастамаларында, реформаларында, кез келген әлеуметтік саяси даму модернизацияларында қолдау көрсетіп, тез қарқынмен жылжиды. Сондықтан да бұл кезектен тыс сайлау Қасым Жомарт Кемелұлының да өзінің осы кезектен тыс сайлауын өткізуді жариялаған кезде айтқан, саяси әлеуметтік мәдениеттерді, реформаларды айқын және ашық жасау үшін мен осындай шешім қабылдадым деп өзінің жолдауында да айтты. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл кезектен тыс сайлау билікті легитимдендіру керек, және сол билік өзінің реформаларын арғай жалғастыру керек. Және соңғы сұрағымыз, енді 9-шы маусымды күттік, сайлау болады дедік, енді бұл күнде міне жетті ғой. Басымыздан өткердік сайлауды. Сонымен болашаққа көз жүгіртуге бола ма жалпы? Не күтіп тұр бізді
Қалай болуы мүмкін сайлау нәтижесі бойынша? Енді әрине тойдың болғанынан болатысы қызық дейді ғой. Сол сияқты әнімін деп 9 маусымды аяқталып жатыр. Сайлау жақсы, жаңа қатаң бұзушылық, құқық бұзушылықтар еш нәрсе болып жатқан жоқ. Енді бұл жерде айта кететіндігі, биліктің транзиті деген өте күрделі процесс. Бұл президент институты, бұл биліктің бір тармағы ғана. Сондықтан да мен ойлаймын, егер президенттік сайлаудан кейінгі бір бағыт өзінің бағдарымен қандай бағдарламалар бар, сол бойынша келген бел басқаратын президент өзінің бағдарламасын жүргізеді. Және сол бағдарламаларды жүзеге асыру үшін басқа билік салаларында не істеу керек? Оларда бірігіп жұмыс істеу керек. Сол үшін де мен ойлаймын, ары қарай парламенттік заң шығару органдарының транзиті болуы мүмкін, өзгерістер болуы мүмкін үлкен. Мүмкін үкіметте, басқа да билік салаларында үлкен өзгерістер болуы мүмкін. Менің ойымша келешекте осындай билік транзиті әлі де жалғасады. Бұл сайлаумен бұл нүкте қойылған жоқ әлі. Тамаша, Дәурен. Енді уақыт аз берілді, бірақ соған қарамастан біраз тұшымды ойлар айтылды деген ойдамын. Ол үшін сізге рахмет айту керек, келгеніңізге рахмет. Сау болыңыз. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық, Дәурен Пірімбетов саясаттанушы біздің студиямызға келіп, өзінің ойымен бөлісті. Әзірге айтарымыз осы. Сөз кезегін әріптесім Әнуарбекке берем. Әнуарбек, эфир тізгіні өзіңде. Рахмет. Біз ары қарай жалғастырамыз. Алматы облысының халқы да сайлауға белсене қатысып жатыр. Бүгін өңірдегі 1 400 000-нан астам адам дауыс бермек. Тұрғындар үшін 1040 сайлау учаскесі қызу жұмыс істеп жатыр. Онда таңертеңнен бері сайлаушылар саны толастаған емес. Саяси науқаннан ауруханада жатқан науқастар да қалыс қалған жоқ. Өңірдегі емдеу сауықтыру орталықтарында 13 сайлау учаскесі жұмыс жасауда. Соның біреуі Талдықорған қалалық көпсалалы ауруханасында орналасқан. Осы күні сол мекемедегі 200-ден астам емделуші ем домын үзбей, сыртқа шығып, әуре болмай-ақ өз таңдауын жасады. Арбаға таңылған жандар, дәрігерлер көмегімен келсе, төсек тартып жатқандарға сайлау комиссиясының өкілдері өздері барды. Жатқаныма бір апта болды. Оң аяғым менің белімнен судорога ұстап келгенмін. Үйде болсам, барар ма едім, бармас па едім, оны бір алла біледі. Амен ерді. Ертіп әкелді, дауыс бердім, бәрі түсінікті. Біздің Талдықорған қалалық көпсалалы ауруханада 6 науқастар реанимацияда жатыр. Біз өзіміз ящик соларға апарамыз, олар да дауысы өз береді. Түркістан облысында 889 сайлау бөлімшесі бар. Онда өз таңдауын жасауға құқығы бар 1 181 946 адам тіркелген. Облыста 2 ұзақ мерзімдік және 43 қысқа мерзімдік шетелдік байқаушы тіркелген. Олар таңертеңнен бері облыс орталығы мен аудан қалалардағы және ауылды жерлердегі учаскелерді аралап, сайлау барысын бақылап жүр. Ал Түркістан қаласы бойынша 49 аумақтық сайлау бөлімшесі жұмыс істеп тұр. Келі шаһардан бүгінгі саяси науқанға 107 000-нан астам сайлаушы қатысып, өз таңдауын жасайды деп күтілуде. Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ түрік университетінің мәдениет үйінде орналасқан 133-ші сайлау учаскесінде дауыс беруге құқығы бар 2376 сайлаушы тіркелген. Соның 2112-сі университеттің жатақханасында тұратын студенттер. Отбасымен келдік, түгел өз аузымды өзімнің үміткеріме бердім. Ол кісіге мен сенемін, елімізді дамытады деп сенемін ол кісіге. Жастарға қолдау көп көрсетіліп жатыр. Түркістан қаласында жастар орталығы ашылды. Ол жерде көп жағдай жасалған жастарға, әрбір азамат сайлауға келу керек. Қызылорда қаласында 535 жас өмірлерінде алғаш рет дауыс беру құқығына ие болды. Солардың бірі 18 жастағы Нұржан Бақытжанқызы. Ел болашағы жолындағы маңызды саяси науқанға қатысу жауапкершілігін терең сезіне білген ол бүгін өзі тіркелген 353-ші сайлау учаскесіне келіп, ерікті түрде таңдау жасады. Айта кетейік, бұл сайлау учаскесінде барлығы 2189 сайлаушы тіркелген. Оның 13-і саяси науқанға алғаш рет қатысатындар. Олар үшін сайлау учаскесінде естелік сыйлықтарды дайындалған. Мен достарымның арасында 18-ге толған жастар өте көп. Бүгін сайлауға келгенім бірінші рет, көңіл күйім керемет. Өткені бұл сайлау мен үшін де біздің еліміздің болашағына өте маңызды. Мен дұрыс таңдау жасағаныма сенімдімін. Қазақстандағы президент сайлауы әділ әрі ашық өтіп жатыр дейді Польшадан келген халықаралық байқаушы Виолетта Паровска. Ол Алматыдағы 4 сайлау учаскесінде болды. Сайлауға жан жақты дайындық жүргізілгені көрініп тұр.
әсіресе мүмкіндігі шектеулі жандарға дауыс беру үшін барлық мүмкіндіктердің қарастырылған дейді шетелдік байқаушы. Виолетта Паровска сондай-ақ тәуелсіз байқаушылардың да көп екенін айтты. Және жергілікті халықтың өз таңдауын жасау үшін белсенділік танытқанында тілге тиек етті. Мен өмірімде бірінші рет президент сайлауына тәуелсіз байқаушы болып келіп отырмын. Бүгін үш ашық және бір жабық сайлау учаскесінде болдым. Сайлау әділ өтіп жатыр. Сайлау учаскелерінің бірінде 47 байқаушы қатысты. Олардың ішінде жергілікті адамдардан бөлек шетелдік әріптестермен де танысудың сәті түсті. Ешқандай заң бұзушылықты көрген жоқпыз. Бәрі өте жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Кезектен тыс президенттік сайлау жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Халықаралық нормалары жан-жақты сақталған. Бұл туралы Болгария парламентінің депутаты Хамид Хамид хабарлады. Шетелдік байқаушы бас шаһардағы нөмірі 58-ші және 59-ші сайлау бөлімшелерінде мониторинг жұмыстарын жүргізіп келеді. Оның айтуынша, сайлаушылар қарасы қалың. Айта кетейік, бүгінгі дода барысын мыңнан астам байқаушы бақылап отыр. Оның жартысына жуығы ТМД елдерінің өкілдері. По организации, по уровню. Сайлаудың ұйымдастырылу деңгейіне жоғары баға берем. Осы игі іске жұдырықша жұмылған қызметкерлерді тарихи сәтке атсалысумен құттықтағым келеді. Еуропа, Азия мен Америкадағы сайлау науқанымен салыстыруға тұрарлық көрсеткіш деп айталамын. Батыс Қазақстан облысында сайлаудың өту барысын ТМД елдері миссиясынан 39 байқаушы және Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы институтының екі өкілі бақылауда. Сонымен қатар сайлау учаскелеріндегі дауыс беру үдерісін партиялар мен қоғамдық бірлестіктер атынан 100-ден аса байқаушыда назарда ұстап отыр. Егер сайлаушы тізімнен өзін таба алмаған жағдайда, ол туралы мәліметтер халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы бірден нақтыланады. По нашим наблюдениям, значит, замечаний у нас никаких нету. Байқауымызша, сайлаудың ұйымдастырылуы өз деңгейінде деп айтуға болады. Біздің тарапымыздан ешқандай ескерту болған жоқ. Өйткені дауыс беру тәртібін өрескел бұзушылық деректерін көрмедік. Адамдарды шақырып, барлығын түсіндіріп жатыр. Ешкімді күттеп жатқанын да байқамадық. Сайлау барысын бізден өзге де байқаушылар бақылап отыр. Дауыс берушілердің белсенділігі өте жоғары екені байқалады. Сайлау учаскесі өзінің тиісті уақытында ашылды. Бюллетень тастайтын жәшіктердің бәрін біздің көзіміз мөрледі, ішін бәрін өзіміз көрдік, кабиналарды көрдік. Бәрі қалыпты жағдайда, ешқандай былай болған жоқ. Бюллетендерді сейфтің біздің көзімізше алды, бәрін біздің көзімізше санады, біз оның бәріне де қатыстық. Шығыс Қазақстанда сайлау науқанын Шанхай ынтымақтастық ұйымынан бір азамат, Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымынан екі және ТМД елдері миссиясынан 20-дан астам адам бақылап жүр. Оның ішінде көршілес Ресей елінің Алтай өлкесінен келгендер көп көрінеді. Дегенмен прокуратура мен сот орындары берген деректер бойынша дауыс беру барысында заңдылықтардың бұзылғаны жайлы әзірге ешқандай арыз шағым түспеген. Ал осы маңызды саяси науқанды жергілікті партиялар мен қоғамдық ұйымдар тарапынан жалпы саны 2559 байқаушы бақылап отыр. Олардың айтуынша, сайлау учаскелеріндегі дауыс беру барлығы талапқа сай өтіп жатыр. Сырттай бақылап отырмыз. Сайлау ережелерге сай өтіп жатыр. Тәртіп бұзылған жоқ. Осы жердегі істеп отырған қызметкерлердің барлығы ережелердің бәрін сақтап отыр. Адамдармен сөйлесіп, бәрін өздеріне түсіндіріп айтып отыр. Сайлау жақсы өтіп жатыр деп ойлаймын. Елордалық зейнеткерлер де саяси белсенділік танытып, президент сайлауына қатысып жатыр. Нөмірі 60-шы мектепте орналасқан 140-шы сайлау бөлімшесіне келіп, дауыс бергендердің дені қариялар. Жалпы мұнда 3000-нан аса сайлаушы тіркелген. Ұрпағының келешегіне алаңдайтын азаматтардың айтуынша, биылғы сайлаудың жөні бөлек. Ел ертеңі үшін маңызды таңдау жасауға жауапкершілікпен қарау ләзім. Мен президентті сайлауға келгенім, өйткені болашақ өмірде бұл президент бүкіл біздің өміріміз осы кісіден, осы кісіге байланысты болады. Өйткені біздің елімізде тыныштық, бейбітшілік болғанын қалаймын. Мы пришли вот с внучкой проголосовать. Немеремді ертіп дауыс беруге келдім. Бұл біздің азаматтық борышымыз. Елдің тағдырына немқұрайлы қарамайтын басшыны сайлауды қалаймын.
Менің дауысым маңызды. Бүгін Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ-Түрік университетінің бірінші курс студенттері таңмен таласа тұрып, алғаш рет дауыс берді. Оқу орнының мәдениет үйінде орналасқан нөмірі 133 сайлау бөлімшесінің мамандары оларды жылы қабылдап көмек көрсетті. Ерте келген үш студентке сый-сияпат жасап, құрмет көрсетті. Дәл осы сайлау бөлімшесінде дауыс беруге құқығы бар 2376 жан тіркелген. Биылғы президенттік сайлау қазіргі Қазақстан тарихына жаңа сипат бермек. Шетелдік саясаттанушылар осылай дейді. Ресей Қазақстандағы билік транзитін жіті қадағалап, саяси үдеріске баса ден қойып отыр. Бұл саяси науқанның көрші ел үшін де маңызы зор. Ну, во-первых, Казахстан это... Казахстан ресеймен ежелден тығыз, әрі достық қарым-қатынаста дамып келе жатқан тұрақты әріптес. Сондықтан бұл мемлекетте қандай өзгерістер болмасын, екеуара байланысқа айтарлықты әсер ететіні айтпаса да түсінікті. Ресей сарапшылары ең алдымен сайлау науқанының алуан түрлігін атап отыр. Сондай-ақ, жеті кандидаттың сайлау алды бағдарламаларының жан-жақтылығын айтады. Қазақстан көп елдерге үлгі. Оның ішінде бұрынғы кеңес одағы аумағында айтуға болады. Қазақстанда әр кандидат өз пікірін ашық білдіре алады. Ал халық ол демократияға сай ма жоқ па өз таңдайды. Ресейліктер президенттік сайлау барысын осы елдің орталық сайлау комиссиясының, ТМД елдерінің парламентаралық ассамблеясының және ұжымдық келісімшарт ұйымының құрамында бақылайтын болады. Дәурен Ақашлы, Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресей, Хабар 24. Қазақстан президенті сайлауын халықаралық сарапшылар қауымдастығы да жіті назарында ұстап отыр. Әсіресе іргелес елдердің саясаттанушылары ерекше қызығушылықтан туды. Олардың барлығы көрші елде тұрақтылық болғанын қалайды. Әзербайжан қауымы неліктен сайлау алды науқанды мұқият бақылап отырды. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Әзербайжан сарапшыларының пікірінше, еліміздегі сайлаудың маңызы зор. Өйткені тұрақты Қазақстан бүкіл аймақтың дамуына әсер ететін фактор. Сондай-ақ бүгінде еліміздің ықпалы аймақ асып, бүкіл әлемде өз орнын айшықтай алды. Очевидно, выборы пройдут спокойно. Сайлау тұрақты әрі ашық жолмен өтетіні анық. Шетелден шақырылған көптеген байқаушылар бұған айғақ бола алады. Соңғы кезде Қазақстанда жүріп жатқан реформалар бұл қарқынды дамуға бет бұрған ел екенін көрсетіп тұр. Ол экономикалық жүйемен қатар саяси құрылымда да байқалады. Ал сайлау осы бағыттағы кезекті қадам болмақ. Сарапшылардың пікірінше, түрлі елдер мен халықаралық ұйымдардан келген байқаушылардың қатысуы сайлаудың ашық түрде өтетінін айшықтайды. Я надеюсь, что нынешние выборы... Бұл сайлау демократиялық қоғамды дамытудағы бүкіл қауым мен Қазақстан ассамблеясындағы бар халықтарды біріктіретін маңызды күн болатынына күмәнім жоқ. Қазақстандықтар тұрақтылық және өздерінің демократиялық құқықтары үшін дауыс береді деп ойлаймын. Сайлауға дайындық барысында өз бағасын берген байқаушылар, үміткерлер өзекті мәселелерді шешудің түрлі жолдарын ұсынғанын атап отыр. Бұл елдің саяси және экономикалық жүйесі одан әрі ілгерілей беретіндігін аңғартпақ. Бақтоптаева, Шафак Алиева, Айгүн Гасан, Хабар 24, Әзербайжан, Баку. Өзбекстандағы нөмірі 267-ші сайлау учаскісінде де біздің түсіру тобымыз өз жұмысын таң сәріден бастады. Көрші елде жүрген Қазақстан азаматтарына дауыс беруге барлық жағдай жасалған. Қазір сол елдегі әріптесім Қанат Жүнісбек өздеріңізбен кезектен тыс президент сайлауына қатысты соңғы ақпараттармен бөлісуге әзір. Ташкенттегі сайлау учаскісінде де дауыс беру таңертеңнен бері жалғасып жатыр. Елшіліктің жаңа ғимаратында орналасқан орталыққа келіп, өз таңдауын жасаушылардың қарасы толастар емес. Жалпы Өзбекстандағы бұқаралық ақпарат құралдар өкілдері де Қазақстандағы саяси науқанды жарыса жазып жатыр. Жалпы Өзбекстанда жұмыс бабымен және демалыс күндері туыстарына қыдырып келіп, осындағы тарихи орындарға зиярат жасап жүрген азаматтардың саны 400-ден асып жығыла деген. Қазірге дейін сол азаматтардың басым бөлігі дауыс беріп үлгерген. Қой қоралас, ауылы аралас елдің байланысы бекем. Өйткені егемендікпен бірге қандастарымыз ата жұртқа қоныс аударды. Осылайша аралас құралас жатқан ел арасындағы бауырмалдық байланыстың одан сайын нығая түсті. Қазір менің жанымда бүгінгі сайлау күні Қазақстаннан Өзбекстандағы ағайын туыстарына қыдырып келген азаматтардың бірі тұр. Енді сол кісіні әңгімеге тартып көрейік. Бүгінгі президент сайлауы сіз үшін қаншалықты маңызды? Рахмет. Мен осы Өзбекстан Республикасына өзімнің томаластарыма және кішкене ем алуға қыдырып келген азаматым, Қазақстанның азаматым, өзімнің заңды құқымды пайдаланып
на Ташкенттегі Қазақстан Республикасының елшілігіне келіп, өз кандидатымның дауысымды бердім. Рахмет, ісіңіз оң болсын. Мінекей жалпы Ташкенттегі сайлау учаскесінде кешке дейін дауыс беру жалғасатын болады. Астаналық әріптестер, бізде әзірге қолда бар мәлімет осы, қандай да бір алып қосуларымыз болса, алдағы жаңалықтарды өздеріңізге жеткізуге сақадай сай тұрмыз. Осыдан шамамен 5 сағат бұрын Бельгиядағы азаматтарымыз дауыс бере бастады. Нөмірі 241-ші сайлау учаскесі Брюссельдегі Қазақстан елшілігінде орналасқан. Бұл елде оқып жүрген студенттеріміз, дипломаттарымыз бен олардың туыстары және Бельгия мен Люксембургте тұрып жатқан отандастарымыз сағат таңғы 7-ден бастап осында келе бастады. Елшілік сайлау күніне жақсы дайындалып, ұлттық тағамдарымыздан дастархан жайған. Бұл күні осы сайлау орнында 100-ден астам адам дауыс береді деп күтілуде. Әзірге айтар ақпарымыз тәмәм, эфирде қайта жүздескенше.